Саламатсыздар ма достар, Али Әлемі каналына қош келдіңіздер. Мен қазір сіздерге өзім пайдаланып жүрген смузидің кейбір түрлерін қалай жасаймын, сол тәжірибемен бөліспекшімін. Смузи дейтін сөздің өзі ағылшын тілінен алған уақытта жұмсақ, нәзік деген мағынаны білдіреді екен. Жалпы адамдардың ағзасына дәрумен қай уақытта да қажет қой. Осы орайда үйде бар жеміс жидектерді немесе арнайы өзіңіз осы смузи үшін басқа да қажетті жидектерді алып пайдалануыңызға болады. Тәтті қою әрі сұйық шырын сусын ретінде ішуге де өте дәмді. Мен бұл арада бірнеше түрін жасап көрсетемін. Менің бұл арада пайдаланайын деп отырған мына арада алма бар, алмұрт бар, манго, грейпфрут, сонымен қатар жүзім, мынау құлпынай, қарақат, киви. Егер қажет болса бананды да пайдаланамын. Қазір енді ретіне қарай, дәміне қарай көремін оны. Сонымен қатар мына арада смузидің бір түріне минералды сусын, бір түріне көк шай, бір түріне йогурт керек. Ал міндетті түрде сонымен қатар кесек кәдімгі мұз. Осыларды салқындату үшін, сол бойда ішу үшін мұзды да қосып отырамыз. Біртіндеп шеттен жасап бастап көрсетемін. Бұл арада бір ескерте кететін жайт, мына арада грейпфрут, манго, алма, алмұрт, апельсин, бұлардың барлығының сыртқы қабықтарын аршып, ортасындағы дәнектен тазартып аламыз да, кубиктеп кесеміз және оны блендерге салып араластырамыз. Сіздер дайындайтын бірінші смузидің аты таңғажайып құлпынай деп аталады. Ол үшін біздерге ең алдыменен бір алма, бір алмұрт және 50 грамдай құлпынай керек. Осылардың барлығының мына алма мен құлпынайдың сыртқы қабығын алып тастап, кубиктеп турап, мына құлпынайдан осы үшеуінен қосып блендерге салып араластырамыз. Блендерге мен салып қойдым. Қазір барлығын араластырамын. Бұл арада енді құлпынайды мен былтырғы жазда Ақтөбенің жергілікті құлпынайын сатып алып, біраз қылып мен мұздатқышқа салып сақтаған едім, қыс бойы пайдаландым. Енді алдымыз жаз, Аллаға шүкір құлпынайды тағы да алуға мүмкіндігіміз жеткізетін күн болар. Осы қалған құлпынайлардың барлығын мен бүгін смузиға пайдаланып тастамақшымын. Осындай қойылған шырын пайда болды. Таңға жайып құлпынай смузи пайда болды. Міне мұздай бір мұзды қостым. Қазір салқында ішуге өте дәмді болып тұр. Айтатыны жоқ, өте керемет дәмді болды. Жасап көріңіз. Екінші смузидің аты жазғы самал, летний ветерок деп аталады. Оған біздерге бір апельсин, болса 200 грамдай жүзім. Менде енді мынау жағы тоңазытқыштан шыққан жүзім қаншалықты бар. Сүйексіз жүзім, қолдың, ауланың, бақшаның жүзімі. Соны қосқалы тұрмын және бір тілім апельсин. Және ең соңынан тағы да 1-2 кусок мұз қосамыз, 1-2 ғана. Қазір мен мына апельсиннің қабығын аршимын, ортасындағы дәнектерін түгелдей алып тастаймыз. Барлығын мына блендерге араластырамыз. Міне, таңғы жазғы самал, летний ветерок смузиі дайын болды. Бұның түсі сары түсті. Ал мен қазір барлығына бірдей мұзды қосқалы тұрған жоқ, пайдаланатын уақытта шетін кезде ғана қосса болады. Үшінші смузи дайындалады. Бұның аты розовая леди, жалпы ханым, ханшайым десек те болады. Бұған бізге қажеті бір грейпфрут, 50 грамм құлпынай, қарақат,
немесе қызыл жүзім қосуға болады. Мен енді қолда бар, үйде бар мұздатқыштан шыққан міне қызыл жасыл аралас қарақат салайын деп отырмын. Және ең соңынан тағы да мұз қосамыз. Смузиге грейпфрутты аршып алғаннан кейін барлығын араластырамыз да дайындаймыз. Грейпфрутты төртке бөліп алдық, енді оны қабығынан аршимыз. Ханшайым смузиінің міне төменгі жағында грейпфрут тазартылған, қарақат және құлпынай. Қазір араластырамыз. Міне осындай смузи пайда болды. Біздің не ханшайым смузиіміз де дайын болып тұр. Мұздатқыштағы мұзды шергезе қосу керек. Төртінші смузидің өзі бұл мангодан жасалады. Жалпы корица қосуға болады екен. Мен дәмін ұнатпайтын болғандықтан өзім қоспай тұрмын. Бұған біздерге бір стакан минералды сусын, бір манго, бір йогурт керек. Егер ұнатсаңыз, қажетіне қарай корицаны бір шымшым қосуға да болады. Мангоны тазалап аршып, барлығын тағы да блендерге салып араластырамыз. Блендерге араластырмастан бұрын мангоны қабығынан аршып, көбіктеп турап аламыз. Йогурттың мен құлпынай түрін алып отырмын. Естеріңізде болса, мен осы смузиді дайындар алдында бананды шығарып қойып, мен енді смузиді дайындау барысында ретіне қарай көремін. Қосуымда, бір түріне қоспауымда мүмкін деген болатынмын. Мен бұл арада енді мына біздің осы дайындалатын манго мен дайындалатын смузидің құрамына өзгерістер енгізіп отырмын. Себебі біздің жаңағы мангомыз әбден піскен емес, сәл қаттылау болып шықты. Қатты болғаннан кейін енді бұл нағыз дәміне келіп тұрған жоқ. Сондықтан мен мына минералды бір стакан судың орнына сүт қосуды және бір түйір банан қосуды керек деп шештім. Ол енді әр үй иесі өзі біледі, дайындау барысында мен осындай шешім қабылдадым. Қазір осыларды қосып араластырамын. Бананды, мангоны, йогуртты салдым. Қоямыз. Біздің смузиіміздің түсі осындай сарғыш ақшыл болып шықты. Бұны да қазір стаканға құямыз. Біздер 5-ші смузиді дайындамақшымыз. Оған қажетісі 2 алма, 2 түйір киви, мен мені қабығынан аршып бұны дайындап қойдық. Және бір стакан көк шай қажет. Міне біздің 5-ші смузиіміз бұл жасыл түсті болды. Сергектік әкелетін смузи, сергектік смузиі. Біздің барлық смузиларымыз дайын болды. Әрқайсының дәмі бір-біріне ұқсамайтын ерекше, соншалықты және дәмді. Оның ішінде біріншісі міне таңға жайып құлпынай, екіншісі жазғы самал, үшіншісі ханшайым, төртіншісі сергектік, ақшыл түсті болып, сарғыш түсті болып тұрған. Және 5-шісі бұл жалпы атын қалай атасақ та болады. Манго қосылған, йогурт қосылған. Осындай бір керемет 5 түрлі смузи болды. Әрқайсының дәмі өте бір-біріне ұқсамайтын керемет. Ал мына арада біздің нағыз қазақтың сусыны жаздың ыстық күндерінде даладан
қапырғысыдан келіп іше қоятын керемет дәмді көже тұр. Көженің рецептісімен мен алдағы күндерде бөлісетін боламын. Өте дәмді. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Ұнаса лүпіл басыңыз, пікір жазыңыз, бөлісіңіз. Сау саламатта болыңыздар.